Мына видеоны мұқият қараңыздар. Баланы құтқаруға бара жатыр, бірақ көмектесе алмайды. Неге? Айналасы су. Жаңбыр жауған және сол суға электр тогы таралған екен. Сондықтан баланы осылай құтқарып алады. Шындығында су электр тогын өткізе алады. Құрамындағы иондарға байланысты су электр тогын әртүрлі өткізеді. Мысалы натрий хлор, ас тұзы, ол иондарға ыдырайды суда, яғни диссоциацияға ұшырайды. Электролиттік диссоциация деп аталады. Судан бізде натрий және хлор дейтін катион мен анион, яғни иондар пайда болады. Жай судың өзі электр тогын әлсіз өткізеді, бірақ оның құрамында иондар болса, мысал күшті қышқыл, күшті негіз, еритін тұз болатын болса, ондай жағдайда олар электр тогын жақсы өткізеді. Енді қарапайым мысал лимонды алайық. Лимонның өзінен электр тог өтеді. Неге? Себебі оның сұйықтығы бар, күшті қышқыл. Қышқыл болғандықтан айтып өткендей, химия бойынша күшті қышқылдар электролиттер, күшті электролиттер электр тогын жақсы өткізетіндер. Ал әлсіз электролиттерге нелер жатады? Негізі судың өзі әлсіз электролит болып саналады. Мысалы, таза судың өзін алайық. Демек, мысалы, бассейннің суы электр тогын нашар өткізу мүмкін. Басқа, мысалы, теңіз мұхиттармен салыстырғанда. Бұл енді әрине құрамындағы иондарға байланысты. Электр тогын күшті әлсіз өткізетіндерді түсінген шығарсыздар. Сондай-ақ бейэлектролиттер бар. Олар электр тогын өткізбейтіндер. Бейэлектролиттерге органикалық қосылыстарды айтсақ болады. Органикалық қосылыстар көбінесе көміртегіден тұрады. Сондай-ақ сутегі, оттегі секілді элементтер бар. Мына мысалдан көргендеріңіздей көміртегі сутегі оттегімен байланысып, яғни қосылыс түсіп тұр. Бұл бізде қант, моносахарид және спирт, этил спирті. Сонда былай қараңыз, су электр тогын әлсіз өткізеді. Мен оған тұз саламын, ол электр тогын жақсы өткізеді. Себебі тұз иондарға ыдырайды. Мысалы, мен суға қантты салатын болсам, керісінше электр тогын нашар өткізеді. Себебі қант бағанағы органикалық қосылыс. Мысалы, мен мұнайды алсам, ол электр тогын өткізбейді. Себебі мұнай бұл органикалық қосылыс. Сол секілді спирт, олар органикалық қосылыстар. Яғни осы мысал бойынша бәрін түсінсек болады. Енді сұрақ туындайды, біз тұздарды, қышқылдарды, негіздерді қалай ажыратып білеміз? Ол үшін бізде химияда ергіштік кестесі бар. Сол арқылы оңай тауып аламыз. Енді осыларды ажыратып білу үшін мен Телеграмға салдым. Жалпы арзан онлайн курс ретінде Телеграм жабық доступта каналды сатамын. Сондықтан арзан бағада сатып алсаңыздар болады. Осы ергіштік кестесімен жұмыс бар ішінде, қалай ергіштік кестесімен жұмыс жасап, оны ажыратып білетінін түсіне аласыздар. Және қосымша басқа да ақпараттар бар. Осылай ссылканы басып, сабақтарды қарай бересіз. Кімге керек, комментарийға курс деп жазыңыздар, немесе маған жазсаңыздар болады. Сонда